Жамбыл облысында 45 миллиард теңге қазына қаржысы мақсатсыз пайдаланылған. Бұл жайында облыс бойынша тексеру комиссиясы мәлімдеді. Мекеме 5 саланы зерделеген, заңбұзу жоқтың басым бөлігі құрылыс саласында анықталды. 17 миллиард теңгеге салынған әлеуметтік нысандардың жасалған жұмыстары жөніндегі актілері болмай шықты. Ал Тараздың 80%-ын жылумен қамтып отырған мекеме қазандықты жаңғыртуға бөлінген 243 миллион теңгені кәсіпорын қарызын өтеуге жұмсаған. Сондай-ақ Жаңатас су жылу кәсіпорны қажеттілік болмаса да автокөлікпен қарда жүретін көлік сатып алған. Осыған ұқсас заң бұзушылықтар энергетика, спорт, денсаулық сақтау мен автомобиль жолдары және бюджетті жоспарлау басқармаларында анықталды. Осы ағымды жылдың 8 айының ішінде біз 5 аудиттік шара жүргізген. Жауапты 7 қызметкерлер тәртіп жаза қолданды және 40 жауапты қызметкерлерге тиісті шаралар қабылданды. Әкімшілік шаралар қолдану үшін уәкілетті органдарға материалдар жіберілді.